Сен жыладың, жігітім. Көп көрдім деп тұрмыстың тапшылығын, қайтпады деп жұрт кеткен жақсылығым. Сен жыладың, сезімің жасы бағып, кіп-кішкентай балаңды қасың алып. Қырмызы күнім өтті деп, сенгенім сатып кетті деп. Сен жыладың, аңғармай қалдым орды деп, қадамым сәтсіз болды деп. Бір қатты соққы алдым деп, бақытсыз болып қалдым деп. Сен жыладың, мен бірақ селт етпедім. Білем сені тағдырдың еркеткенін. Білем сені өр көңіл жомарт едің. Енді бүгін қалай бұл кергеткенің? Жә жарар, өткен күн оралар ма? Қарау керек бауырым саған алға. Басыңдағы бөрік пе, орамал ма? Бөрік болса ауыз тез басқа күйге. Көз жасыңды көрсетпе жас сәбиге. Көз жасыңды көрсетпе, сұранамын. Ай жігіт, сен маған ұнамадың. Жас нәресте көруге тиісті емес, әкесінің еңкілдеп жылағанын, әкесінің тым күйреп құлағанын. Ерлікпенен ездіктің жолы қатар, екеуінің арасы бір-ақ адым. Көз жасыңды көрсетпе, сұранамын. Көтер қане басыңды, қалай бұның? Мұз боп еріп кеткен бе барай бұның? Көтер қане басыңды, күніңді босқа өткізіп бедің. Тағдырың неге сырайтты сараң, өмірдің барлық сәтсіздіктерін бақытсыздық деп кім айтты саған? Кім айтты саған? Тұлпарды сүрінбейді деп, асауды мінілмейді деп, ақ көйлек кірлемейді деп, қарешкі мүжіген ағаш қайтадан гүлдемейді деп, кім айтты саған? Жұрттың бәрі мейірбан арайлы деп, жұрттың бәрі шындықты қалайды деп, биікті ардақтайды деп, асылды қорлатпайды деп. Тоқырау білмес айбыны, адалдық деген әлемнің ұлы байлығы. Бетіне жиған ұятты әйтсе де, кейде ол кінәмшіл бала сияқты. Тірлікте осы баланы өкпелететіндер бар да, жұбататындар бар, жек көретіндер бар да, ұнататындар бар. Арын сатып қорлайтындар бар да, жанын сап қорғайтындар бар. Қиналып бекер алаңдадың-ау, ойыңды шығар өріске. Өзіңе айтшы, ғаламда мынау жеңудің бәрі жеңіс пе? Жігітке арман жеткізіп беді, өз сорын өзі жеңбесе. Өмірдің барлық сәтсіздіктері бақытсыздық емес ендеше.